өткен жылдың аяғында жанкерлерінің назарына есте бәрі аттан кетіс баланған бейне баяндарын сұнған еді. Аталмыш туынды жарқа шыққанда, оны ұнатқандар да, сынағандар да болды. Бірақ жасаған жұмыстар жігіттердің де көңілінен аса шықпаған көрінеді. Енді соңғы түсірген бейне баянымыз есте бәрі әніне болған. Кішкене енді ойдан шықпады, бейне баян да дұрыс болмады. Бірақ ән енді адамдардың көңілінен шығып жүр, бірақ ондай айтарлықтай бір хитке айналамады. Сондықтан да Ренго осы жылы хитке айналатындай әнге халықтың көңілінен шығатын бейне баян түсірмек. Олар тіпті бір емес, екі түрлі жұмыс дайындауда. Біз екі ән дайындап отырмыз. Алла қаласа, екеуіне де бұйыртса енді бейне баян түсіреміз жақын арада. Айтпақшы, бұл екі композиция бір-біріне мүлде ұқсамайды. Егер біріншісі баяу сезімге толы болса, екіншісі көңілді әрі билегенді жақсы көретін жандарға арналған. Бірінші ән бұрыннан бері дайын болатын, бірақ біз ол енді баяу бір ән болатын да, біз енді ырғақты бір би билейтіндей ән іздеген болатынбызды, әйтеуір ол табылды, аранжировкасы дайын болды. Енді оны жазып, бейнебаянның түсіріліміне кірісу ғана қалды, солай емес пе? Алла қаласа, жақын арада сол әнді жазып, соған бейнебаян түсіреміз. Жігіттердің дайындап жатқан жұмысы мүлдем жаңа стильде. Аянның айтуынша, Ринго бұндай туындыны бұрын соңды түсірмеген. Бізден күтпейтін бір бейнебаян болады, ерекше бір бейнебаян болады, Алла қаласа. Енді қалай болады, не болатынын әзірше айтпай қояйын, бірақ енді қызық болады. Иә, шынында да қызық дүние шығатын секілді, өйткені көрермендерді таңғалдыру үшін рингалық жігіттерге ойлануға бірнеше күн қажет болыпты. Біз бәріміз енді жиналып, бір ақылдасқан болатынбыз, не істейміз, қалай таңғалдырамыз деген сияқты. Сол таңғаларлықтай бір жай болады, сондықтан да күтіңіздер. Қашан күтеміз? Менің ойымша осы келесі айдың соңына дейін түсіріп тастайтын шығармыз. Айтпақшы, бейнебаянның түсіріміне Аян мырза міндетті түрде GACCO арнасын шақыруға сөз берді. Олай болса, Ринго тобынан эксклюзивті жаңалықтарды біздің арнадан күтіңіздер.